Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздың көретіндеріңіз. Қарағандыда зағип балаларға арналған мектеп-интернаттың сапасы сын көтермейді. 7 жылдан бері жарланып келе жатқан білім ошағы құрылысының тоқтауына не себеп? Өткен сенбі күні кезекті ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтті. Облыстық шараны шенеуніктермен бірге біздің арнаның түсіру тобы да аралап көрді. Достар жаңа таныстармен толықты. Аталмыш атаумен осымен 5-ші мәрте өткізілген оперетта және мюзикл фестивалі шетелдердегі театр әртістерін жинады. Қарағандыда зағиптарға арналған мектеп-интернаты ашылмай жатып, құлаудың алдында тұр. Тендерден ұтып, құрылысты 7 жыл бұрын бастаған мердігер компания жұмыстарды жарты жолда тоқтатып тастаған. 375 миллион теңге бөлінген бұл нысанның 6 блогы тұрғызылып, пластикалық терезелер мен есіктері салынып үлгерген, тіпті зағиптардың білім алуына талапқа сай құрал жабдықтар да қойылған. Бірақ жарымжан жандар оларды пайдаланып үлгермеді, өйткені белгісіз себептермен құрылысы тоқтап қалған нысанды қаңғыбастар мекендеп алған. Көру қабілеті нашар 250 баланы тәрбиелет деп жоспарланған бұл ғимарат қолданысқа биыл берілуі тиіс еді. Бірақ 7 жыл бұрын басталған құрылысы әуелі сағызша созылып, кейін тіптен тоқтап қалған. Қазір қараусыз әрі қаңырап тұрған нысан қаңғыбастардың мекеніне айналды. Ал осыдан бір апта бұрын ғимараттың екінші қабатынан өрт шығып, ішіндегі су жаңа жиһаздары мен құрылыс материалдары толығымен жанып кеткен. Ғимараттың екі қабаты қатты өртенді. Бұл бірінші оқиға емес. Ішіне қаңғыбастармен бірге нашақорлар да жиналады. Ғимаратта күнде бөтен адамдар жиналады, иттер жиналады. Қорқынышты, одан да балаларымызға ойын алаңын құру керек еді. Ал шенеуніктердің жоспарлары аяқ асты өзгеріп шыға келді. Қараусыз қалған ғимараттың жөнделуін енді келесі жылға қалдырып, нысан зағиптар интернаты емес, енді орта мектеп боп ашылмақ. Биыл осы мектептің құрылысын бітіру үшін біз жобалауды әзірлеп отырмыз. Қараша айында мемлекеттік экспертизадан шыққаннан кейін біз құрылысқа ашық конкурс өткіземіз. Сосын 2016-17 жылдары мектептің құрылысын бітіреміз деп ойлаймыз. Жай мектеп болады? Орта мектеп болады. Құрылысы тоқтап қалған нысанды енді басқа мердігерлер қалыпқа келтіруге кірісті. 375 миллион теңге бөлінген ғимараттың қайта жөнделуіне бюджеттен былтырғана тағы да 38 миллионға жуық қаржы жұмсалған дейді шенеуніктер. Ал бұдан өзге техникалық аудит өткізу үшін 14 миллион теңге бөлініпті. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қала тазалығына немқұрайлы қараған адамдар қатаң жазаланатын болады. Бұдан бұлай шатын жаңа бейнебақылау камералары тұрғындардың тазалық сақтауларына бақылау жүргізетін болады. Аймақ басшысының айтуынша, қала тазалығын әуеден бақылау еліміздің басқа да аймақтарында қолданысқа енгізілген. Возьмите вот эти летательные аппараты, как там, квадрокоптер или как там их называют, с камерами. Повесьте их над городом. Облыс әкімдігінде өткен жиында бір ай бойы жүргізілген сенбіліктің аймақты тазалау және абаттандыру жұмыстарының қорытындысы талқыланды. Мамандардың айтуы бойынша облыста тазалық айлығы жұмысына 300 мың адам тартылған. 700-ге жуық рұқсат етілмеген қоқыс үйінділері тазартылып, қатты тұрмыстық қалдықтарға арналған 300-ге жуық контейнерлер орнатылған. Сондай ақ 13 мыңға жуық ағаштар мен көшеттер отырғызылған. Участниками месячника сенбілікке қатысқандардың көмегімен елді мекендерде 29 мың гектар жер қоқыстан тазаланды. 900-ге жуық арнайы техника пайдаланылды. Тазалық жұмыстарының жоспар бойынша жүргізілгеніне қарамастан, аймақ басшысы құқық қорғау қызметкерлерінің атқарған жұмыстарына көңілі толмады. Өңірдің санитарлық тазалығына немқұрайлы қарағандарға айыппұл салуға жетеді облыс әкімі. Адамдарға да ескерту жұмыстарын жүргізу қажет. Мәселен, мына ауданда ұшқышсыз басқарылатын бейнебақылау камералары бар. Олар қоқысты төгетін немесе қалыптастыратын жайттар мен адамдарды камераға түсіріп алады. Осындай жағдайда рұқсат етілмеген жерге қоқыс төккен бір-екі адамды ұстау қажет. Оларды аяудың қажеті жоқ. Мемлекеттік қызметкерлер жеке секторлардағы абаттандыру жұмыстарына жаңа ережелер енгізу туралы ұсыныс жасады. Олар өтініш беру арқылы жүргізілетін тазалық жұмыстарының ескі әдісі осы уақытқа дейін өз нәтижесін берген емес дейді. Ал абаттандыру жұмыстары бойынша отырғызылған көшеттер ұйымдарға бөлініп берілді. Енді олардың топыраққа бейімделіп өсу жағдайы ұйым басшыларының көз алдында болады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Саран қаласында тағы 100 жаңа жұмыс орны ашылу жоспарланып отыр. Бұл жол картасы 2020 бағдарламасы аясында мақұлданған жоба. Жылына 300 тонна санитарлық гигиеналық өнім шығаратын кәсіпорынға облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев барды. Саран қаласында тағы қандай кәсіпорын бар? 9 айдағы экономикасының ахуалы қандай? Келесі бейнебаянда толығырақ. Қаладағы ойын алаңдары, стадиондардағы жасанды жасыл шөптің барлығы Саран қаласында өндіріледі. Карат кәсіпорны жылына 700 мың шаршы метр жасыл төсеніш пен хоккей, мини-футбол, теннис секілді түрлі спорттық алаңдар шығарады. 120 балалар ойын манежі мен 50 жаттықтыру құрылғыларын өндіруге қауқарлы. Бүгінде мекемеде 200-ге тарта жұмысшы бар. Тауарлары Ресей, Беларусь, Өзбекстан нарығында кеңінен тараған. Жол картасы 20-20 бағдарламасы аясында іске асқан тағы бір жоба Санпейпе кәсіпорны. Жылына 314 тонна тұрмыстық және санитарлық гигиеналық өнім өндіреді. 47 адам қызмет етеді. Келер жылы үкіметтің қолдауымен тағы 100 жұмыскерді еңбекпен қамтуды жоспарлап отыр. Іссапар барысында облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Саран қаласындағы қайта қалыпқа келтіріліп жатқан тас жолдарына барды. Мамандарға сапасына мән беруді жүктеді. Сонымен қатар қазір қалада 50 мыңнан астам халық бар. Биылдың өзінде 500 сәби дүниеге келген. Халықтың өлімі де 10%-ға төмендепті. Тұрғындардың 5% жұмыссыз. 9 айдың әлеуметін қорытындылаған шенділер мемлекеттік бағдарламалар да қарқынды жүзеге асып жатыр деді. Шағын және орта бизнесті дамыту мақсатында Саранға 5 миллион теңге қаржы бөлінді. 7 кәсіпкер өз бизнесін дөңгелетіп отыр. 3 жобаға грант бөлінді, ол 9 миллион теңгені құрайды. Бүтін облыстың экономикасына өз үлесін қосып отырған шағын қаланың әкіміне Асылбек Дүйсебаев қыстыгүні тас жолдарды тазарту жұмыстарын қадағалауды тапсырды. Ал кәсіпкерлер тауар өнімін арттырып, сапасын жақсартуына басты назарда ұстасын деді. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Өткен сенбідегі облыстық ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне 54 тонна ет, 320 тонна көкөніс әкелінді. Саудасы қызған саудагерлердің тауарлары нарық бағасынан 15-20%-ға арзанға сатылды. Аздаған жалақы мен қымбатшылық екі бүйірден қысқан халыққа азық түліктің төмен бағамен сатылуы үлкен көмек болмақ. Жәрмеңкенің жай-күйін жергілікті шенеуніктер де бақылап шықты. Қала тұрғындары жылда қысқа азығын соғымын күзгі жәрмеңкеден жинап алады. Себебі күз мезгілі малдың семірген көкөністің піскен уақытына сай келеді. Жергілікті биліктің қолдауымен құны арзан азық-түлік те жәрмеңкеде сатылады. Сонымен қатар ауыл тұрғындары өздерінен артылған құрт май ірімшігін де осында саудалайды. Ой, рахмет, мұр қарқарды өткізді, ет әкелдік. Етіміз семіз, халыққа елге бәріне рахмет. Алып атыр бұйырғанын. Ойнап көріп, сіздер бізді күнде ярмарканы өткізе берейік. Тойдан тойға жақсы. Мен Швейцария деген жер Қарқаралдан келдім. Ұнайды, мен жылда-жылда осы жәрмеңкеге келіп, кем дегенде бір 30 кило ет аламын қысқыма. Жылқы етін жақсы көремін, еттер жақсы екен. Қазір тағы да 30 кило ет алайын деп тұрмын. Амандық болса. Жылда-жылда осы жәрмеңке болса екен деймін. Жәрмеңкеге 8 ауданның және Қарағанды қаласының жеке шаруашылықтары да атсалысты. Мұнда ет пен көкөніс, сүт өнімдері, азық-түліктің түр-түрі саудаға шығарылды. Елді алсыз сауда жасаған саудагерлер де, арзан бағамен тауар алған тұрғындар да жәрмеңкенің пайдасын көруде. 54 тонна ет өнімі әкелді. Сонымен бірге 320 тоннадай көкөністерін алып келді. Мына ауылдан келген тауар өндірушілерге мына қалалық әкімшіліктің атынан үлкен рахмет айтқым келеді. Рахмет сіздерге, ауыл шаруашылық өндірушілері. Ауыл берекелі болсын, мерекелі болсын. Дәстүрлі жәрмеңке көпшіліктің көңілінен шықты. Сондай ақ жиналған халықты әнмен күйге бөлеген әр ауданның өнерпаздары да сауда алаңында өнер көрсетті. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандыдағы қоғамдық көліктер электрондық төлемге көшуі мүмкін. Әзірге Алматы қаласында ғана іске асқан жүйе көлеңкелі бизнестің жолын кесуге үлкен көмек көрінеді. Енді жергілікті билік мақұлдаса, онда тұрғындар тыйын санап қолма-қол жолақы төлеуден түбегейлі арылады. Қала әкімдігінен жаңалықты әріптесім Гүлназия Мейірханқызы толықтырады. Бұл электронды құрылғы әлемнің кез келген ірі монополистерінде пайдаланылады. Кореяның технологиясын елімізге алғаш болып Алматы шаһары қолданысқа енгізді. Жүйе іске қосылса, Қарағандының қоғамдық көліктерінде валидатор да, кондуктор да болмайды. Жаңа жобаны таныстырған инвестор осы арқылы көлеңкелі бизнестің жолын кесе аламыз дейді. Жолаушылардан жиналған қаржы көлденең көк аттылардың қалтасына кетпей, тікелей қала қазынасына түседіміз. Бұл өз кезегінде халық пен қоғамдық көлік жүргізушілер арасындағы келіспеушіліктерді де жояды деп болжанып отыр. Терминалды төлем қосалқы адамның жұмысын қажет етпейді. Ең бастысы қоғамдық көліктерде ұрыс-керіс болмайды. Қала бюджетіне тиісті қаржы түсіп отырады. Жаңа жүйеге көшкен автобустарда төлем картасын қабылдайтын екі құрылғы орнатылады. Тұрғындар жол ақысын төлеу үшін бағасы 400 теңге тұратын мынадай карта сатып алу керек екен. Оның 4 түрі бар, біреуі жалпыға ортақ, ал қалғандары әртүрлі әлеуметтік жеңілдіктері бар тұрғындарға арналған. Бұл құрылғы арқылы қоғамдық көліктің жүру ережесін байқайсыз. Қай аялдамаға жеткен, қанша кісі кірген біліп отырасыз. 1 қазаннан басап Кореяның техникасы Алматының 1700 автобусына орнатылған. Келер жылы Павлодар қаласында іске асыру жоспарланып отыр. Әр құрылғының құны 10 000 ақш доллар тұрады екен. Дегенмен жүйе іске қосылатын болса, қоғамдық көліктердегі кондукторлардың жұмыссыз қалуы қаупі бар. Сол себепті жаңалықты енгізбес бұрын қала әкімшілігі бұл мәселені де таразыға тартуы ықтимал. Гүлназия Мейірханқызы, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Достар, жаңа таныстармен толықты. Аталмыш атаумен осымен 5-ші мәрте өткізілген оперетта және мюзикл фестивалі шетелдердегі театр әртістерін жинады. Өткен демалыс күндері Қарағанды жұртшылығы сахна майталмандарының қойылымдарына қанықты. Керек керді куку деп аталған сахнал қойылымды Омбы мемлекеттік музыкалық театры көрермен назарына ұсынды. Валентина Шишнева осы шығармашылық бірлестікте 40 жылдан астам еңбек етеді. Сахналық көріністе зейнеткердің рөлін сомдаған ол аталмыш қойылымды шынайы өмірде орын алатын ерекшелігімен қысқа мезетте дайындап шыққан көрінеді. Қойылымды 22 күн ішінде қысқа мерзімде дайындадық. Режиссердің ықылас танытуымен ерекше әуестеніп бірден кірісіп кеттік. Жыл сайынғы өтілетін фестиваль Қарағанды музыкалық комедия академиялық театрының бастамасымен ұйымдастырылып келеді. Соңғы 4 жыл ішінде шараға 35 театрдан 215 әртіс қатысқан. Осымен 5-ші рет тұрақты көрермендерін жинаған шараға шетелдің театрлары шақырылды. Барлығы 100-ден астам қатысушы өз өнерлерімен бөліспекке келген. Бұл фестиваль оперетта және мюзиклдің имиджін арттырады деп ойлаймыз. Осы жанрларда сәтті жұмыс жасап, оны бекіте түсуіміз керек. Аталған қойылымды қызықтаған көрермендер фестивальдің екінші күнінде өткен көріністі қалт жіберген жоқ. Онда жиналғандар Минск академиялық музыкалық театр әртістерінің сомдау шеберлігіне тәнті болды. Нұрлат Қонспай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Оперетта және мюзикл фестиваль аясында қатысушылар әртістік машықты игеру мақсатында шеберлік сабақтарын өткізді. Қаламыздың болашақ әртістері театр майталмандарынан сахна шеберлігін меңгеруге мүмкіндік алды. Оқушылар алдымен игерген машықтарын тәлімгер алдында көрсетуге тырысты. Гогольдің «Женитба» атты пьесасының үзіндісін сахналаған жас жеткіншектер ондағы кейіпкерлердің мінезін ашуға кірісіп, оны шебер алдында байқатуға тырысып көрді. Нәтижесінде сомдау кезінде кеткен олқылықтарды байқаған театр әртісі өз кеңестерімен бөлісті. Бізге бастамаларың жаман емес, кейбір жерлерінде олқылықтар жібердіңдер деді. Бір жерге қарап тоқтап қалып жаттыңдар деп айтты. Біз әрине мұны ескеріп жұмыс істейтін боламыз. Өнер колледжінің студенттері шеберлік сабағында өзін сахнада ұстау тәртіптерін білді. Көрермендерге өз сезімдерін дауыс арқылы жеткізу машықтарын игерді. Шеберлік сабағын Минск музыкалық театрының өкілі Наталья Гайда өткізді. Әртіс еліміздегі сахналық шеберлік жақсы деңгейде екендігін атап өтті. Поэтому это уже, но все равно это будет красиво.
Мұндағы вокал мектебі мені ерекше қуантты. Өте жақсы бағыттағы классикалық вокал мектебі жақсы дамыған екен. Осында тәлім алушы студенттер вокалдан сауатты дәріс алатыны көрініп тұр. Шеберлік сабақтарынан студенттер ғана емес, сонымен қатар педагогтар да көп мәліметтер алды. Театр майталманы қарағандылықтарды сахнадағы шеберлік құпияларының қыр-сырын ашуға зор септігін тигізді. Шығармашыл жастар үшін бұл таптырмас мүмкіндік. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қапас, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов қызметінен кетті. Оның орнына президент әкімшілігінің әлеуметтік экономикалық мониторинг бөлімі меңгерушісі Данияр Ақышев тағайындалды. Айта кетейік, Келімбетов Ұлттық банк төрағасы ретінде 2013 жылдан бастап еңбек еткен болатын. Ол кезде ақш доллары 155 теңгені құраған. Былтыр теңге бағамы күрт өсіп, ақш доллары бірден 30 теңгеге шарықтағаны тағы бар. Ал 2015 жылы тамыз айында Ұлттық банк теңге бағамын ұстап тұрудан бас тартты. Сөйтіп Қазақстан валютасы күрт құнсызданды. Данияр Ақышевті Ұлттық банк төрағасына тағайындауды Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі ұсынған. Сенат бүгін пленарлық отырысында елбасының бұл ұсынысын бірауыздан қолдаған. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Облыстық экология мұражайына 20 жыл толды. Шара аясында мұражай қорындағы экспонаттар көпшілікке көрсетіліп, мереке әнмен жырға ұласты. Айналасына ушашқан өндіріс ошақтары мен аймағымыздағы полигонның зардаптары мен күресіп келе жатқан экологтардың еңбегі Қарағанды халқы үшін өлшеусіз болып қалмақ. Экология мұражайы қарағандылық геологтардың ұсынысымен 1995 жылы ашылған. Ал 2005 жылы жиналған экспонаттар мен көрме залы жабдықталды. Мұнда көздің жауын алатын түрлі минералдар, ракеталардың бөлшектері, ұшақтар мен өндірістік техникалар көрерменді таңғалдырды. Сонымен қатар көпшілікке заттарды ұстап көруге рұқсат берілген. Осынау ғимараттан қоршаған ортадағы барлық экологиялық жағдайды көруге болады. Біздер мұнда оқушыларды әкеліп, құнды материалдармен таныстырамыз, тренингтар өткіземіз. Бұл мұражай әлемдегі алуан сала қамтылған жалғыз экология мұражайы. Табиғат жанашырлары тұма табиғатты қалпына келтіре алмаса да, өңірдің экологиялық залаларын азайтуға атсалысуда. Аталмыш жағдайға байланысты бірнеше жобалар жасалды. Қоршаған ортаға қауіп тудырған аймақтарға мамандардан құралған экспедициялар да ұйымдастырылды. Мұражайда жұмыс көлеміне байланысты 30-70 адам қызмет істейді. Бұл 20 жылда қоғамдық ұйым экологиялық мұражайы орталық Қазақстанның табиғатын қорғауға жүздеген жобаларды жүзеге асырды. Біздің мұражайдан қоршаған ортамыз қандай, оны қорғау үшін не істеу керек, және мәселесін қалай шешуге болады деген сұрақтарға жауап табуға болады. Сондай-ақ қажетті барлық материалдар жинақталған. Мұражай қызметкерлері Нұра өзенінің ластануын, ғарыш кемелерінен төгілген гептил мен аймақтағы полигондардың кері әсерін зерттеуде, оған қоса шешу жолдарын сараптап, басқа да мәселелерді қарастыруда. Алдағы уақытта да түрлі жобаларды атқаруға белсене кіріспек. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде телефон терроризмі бойынша қылмыстық жауапкершілік қатаң тәртіпке алынды. Енді жарылғыш зат жайында жалған хабар таратқандарға 200-ден 500 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады, немесе 6 жылға дейінгі бас бостандығынан айырылады. Өткен жылы 10-нан астам осындай жалған хабарламалар жұртты дүрліктірсе, биылғы жылы да жалған бомба туралы бірнеше қоңырау шалынған жайттар тіркелген. Әдетте жалған хабарламалар көпшілік шоғырланған орталардан, немесе сабаққа қатысқысы келмеген жасөспірімдерден көп түседі, дейді Ішкі істер департаментінің мамандары. Ғимаратта немесе өзге де мекемелерде жарылғыш зат орнатылды деп хабарлаған терроризм туралы жалған ақпарат беру бүгінгі таңда қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бұрын бұл бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылса, қазір осындай жалған ақпарат бергені үшін Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 273 бабына сәйкес 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру мүмкін. Алдағы уақытта күн күрт суытады. Облыс аймағының кей жерлерінде қар жауып, тұман түседі. Көктайғақ болады. Қазгидромет мамандарының мәлімдеуінше 4-ші және 8-ші қараша аралығында жел күшейіп, жауын-шашын күтіледі. Бұл күндері аралығында ауа температурасы құбылмалы болады. Орталық және шығыс аудандар бойынша ауа температурасы түнде -3-8 градусқа дейін төмендейді. Кей жерлерде -12 градусқа дейін жетеді. Алайда қатты аяздар әзірге күтілмейді, дейді мамандар. Дей тұрғанмен де облыс тұрғындарын құбылмалы ауа райында сақтық шараларын естен шығармауға шақырады. 7-8
7-ші және 8-ші қараша күндері аралығында солтүстік батыстан келетін суық ауа райы облыста күннің суытуына әсер етеді. Қарлы боран болады, қатты жел соғады. Түнде ауа температурасы 2-7 градусқа дейін төмендесе, күндіз минус 5 градусты көрсетеді. Ал облыстың оңтүстік аумағында 5 градусқа дейінгі жылылық сақталады. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.